Жұқамыздың үстімен жүрген адамның өмірі қыл үстінде. Қытымыр қыс басталғалы жайық жеті адамды жұтты. Әсіресе қызық қуған балалар шытынаған мұзға құлап, із-түссіз жоғалуда. Жар құлағы жастыққа тимейтін төтеншеліктер дабыл қағып отыр. Жағалауды жағалаған балықшылар да ережені ескермейді. Толырақ тілші бейнематериалында. Көктем келісімен күн жылынып, мұздың беті жұқара бастады. Сондықтан төтеншеліктер жаппай жұқа мұздың үстімен жүргені бар. Балыға улап ермек еткен балықшыларға жаппай түсіндірме жұмыстарын жүргізіп әлек. Өйткені өміріне қауіпті екенін білсе де, көбі мамандардың айтқанына құлақ аспайтын көрінеді. Ескертуді елемей жататындар болады. Себебі бүгін жүргізіп кеткен уақытта, мысалы, профилактика шаралар түсіндіріп айтып, түсіндіріп кеткеннен кейін, ертеңгі күні сол балықшыларды сол орында отырғандығын көреміз. Және де өздерінің қауіпсіздік ережелерін сақтамай, өз бастарына, мысалға, қауіп төндіріп, айналасынан бірнеше, мысалға, ой-ой болып отырады. Аталған жайттар барлығы да арты келеңсіз оқиғалар алып келу керектігін түсінбейді олар. Автокөліктермен тағы да басқа көлік құралдарымен мұздың үстіне шығу фактілері бар. Оларды полиция департаментімен әкімшілік хаттамалар толтырылып, жауапкершілікке тартылды олар. Өткен жылмен салыстырғанда биыл өлім-жітім саны 57%-ке өскен. Алаңдатарлық жағдай. Сондықтан төтеншеліктер дабыл қағып, қала халқына мұздың үстінде велосипед тебуге, конькимен жүруге болмайтынын ескертуде. Құтқарушылардың сөзіне сүйенсек, атыраулықтар жайыққа демалыс күндері көп келеді екен. Ежедневно выходят и измеряют толщину льда. Облыс бойынша арнайы мониторингтік топ құрылған. Олар аудандардағы қаладағы барлық мұз беттерін бақылауда. Қазір жайықтың қалыңдығы 25 сантиметр, ал Индер, Махамбет аудандарында 22-31 сантиметр. Бүгінде мұз айдындарының беті жұқа, ауа райы да құбылмалы. Сондықтан бөрікті аспанға атуға болмайды. Сақтанып жүру керек. Дәл осындай рейд өзге өңірлерде де жүргізілуде. Құтқарушылар мұзға көлікпен шықпауға, ауа райын жиі бақылауға кеңес береді. Қайраттың жұлдызы Артур Ботпанов, жаңалық қызметте.